Оңайшылықпен дүрлігі қоймайтын момын әрі тілалғыш депутаттарымыз зейнетақының тағдырына шында балаңдай бастады. Үйткені келер қартықты бәрі ойлайды. Ал сізбен біздің айлығымыздан жырып беретін зейнетақ қорындағы ақшамыз Әзірбайжанның банкіне таратылып кеткен. Бірақ ендігі мәселе сол 71 миллиард елге қайта ма? Зейнетақының күйіп кетпесіне кепілдік болса, депутаттар бұлай қауіптенбес еді ғой. Осыдау шыққал үнсі отырған ұлттық банк төрағасына сауал жолдағы мәжілісмендер кімдерді жауапқа тартуды сұрап отыр. Гүлбану Аниятқызы толығырақ. Зейнетақы қорындағы халықтың ақшасы қарыздарын қайтаруға қауқарсыз Әзірбайжан банкіне құйылды деген дау бүгін мәжіліске жетті. Депутаттарда дабыл қағып, ұлттық банк төрағасынан зейнетақы қорының капиталын инвестициялау тетіктерін халыққа ашық анық түсіндіруді талап етті. Мәжілісмендер шетел банкіне құйылған миллиардтар күйіп кетеді деп, тіпті Әзірбайжан өкілдерінің ақшаны қайтарамыз деген уәдесіне сенбей отыр. Олар қайтаралады деп айтып отыр, бірақ бұл деген әлігі дейін құр сөз ғана. Бұл ресми мәлімдемесі емес, бұл бір сараптамашының өзінің пікірі. Азат Перуашев бастаған ақжолдықтар мен коммунистер үкіметтен шетел банкіне салынған қазақстандықтардың ақшасын қалай қайтаратынын түсіндіруін талап етіп отыр. Ал осындай рейтингі төмен қарыздарды қайтаруға қауқарсыз банктерге халықтың ақшасын бере салған зейнетақы қорының жұмысына күмәнмен қарайды. Сондықтан елдің тірнектеп жинаған қаржысына немқұрайды қараған тұлғалар жауапқа тартылу керек деп есептейді. Қордың инвестициялық саясаты, инвестициялық ұстанымдары өте күмәнді болып отыр, сенімсіз болып отыр. Сол себептен біз біріншіден ары қарайда осындай кемшіліктерді өткізбеуге және де осындай жағдайлар үшін жауапты адамдарды жауапкершілікке тартуды ұсындық. Ал зейнетақы қоры төңірегіндегі мұндай даулар қарапайым халықтың көңіліне секем түсіретінін әлеуметтік даму министрі де мойындап отыр. Бірақ зейнетке шыққан кезде жарнасынан құнын жоғалтпай, қолына тигізу ғана министрліктің міндеті дейді. Біз 10%-ымыз төлеп отырмыз ғой. Сондықтан әрқайсымыз зейнетақы қорынан ақпарат аламыз ғой. Мен төледім, қаншаға көтерілді, табысым қанша деп. Ал халық ақшасының бүтіндігіне жауапты ұлттық банк шулаған елге ақшаны қайтарамыз деп басуды айтқан жоқ. Сондықтан зейнетақы қоры мен ұлттық банк алдағы уақытта қандай шешім қабылдап, шетелдегі 71 миллиардтың тағдыры не болатына әзірге белгісіз. Гүлбану Аниятқызы, Ахмедияр Ильясов, Информбюро, Астана.